Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы қазақ әдебиеті тарихындағы зар заман ағымы Дулат Бабатайұлы шығармашылығы. Дәріс жоспарымен таныстырсам, зар заман әдебиеті ақындары туралы зерттеулер, Дулат Бабатайұлының өмір деректері, шығармаларының жариялануы, зерттелуі, Дулат ақын шығармаларындағы заман көрінісі. Ыбырай Алтынсариннің «Қазақ қайғысы» деп аталатын қолжазбасы турасында сөз еткіміз келіп отыр. Осы біздің ұлттық әдебиеттануымызда қазақ әдебиетінің тарихын зерделеуді алғаш қолға алғандардың бірі Ыбырай Алтынсарин деп айтсақ болады. Оның «Қазақ қайғысы» деп аталатын қолжазбасы Орынбордың вице-губернаторы Эйлинге жолданған зерттеушілік мәні бар еңбегі болатын. Ол орыс тілінде «Горе киргиз» деп аталады. Бұлай аталуында үлкен мән жатыр. Себебі бұл зерттеуінде Ыбырай Алтынсарин Түркістан өлкесіндегі қазақ ақындарының зар заман шығармалары жайында өзіндік қорытынды талдауын көрсетеді. Бұл зерттеу талдауында Алтынсарин қазақ әдебиетінде осы зар заман ағымының туының тарихи себеп мысалдарын нақты көрсеткен. Жаңа өзіміз айтып отырмыз, «Горе киргиз» деген қырғыздың зары дейді, қазақтар сол кезеңде қырғыз депті, яғни қазақтың зары деген. Оның бірден бір себебі бұл отаршылдық саясаттың зардабы, және соның нәтижесінде жұртқа ұшыраған ашаршылық, жалаңаштық кезеңі дейді негізгі себебі деп. Және осы турасында, яғни қазақтың зарын жырламаған өз заманның ақыны болған емес деп айтады. Яғни барлық ақындар сол кезеңде қазақ басына түскен зарды жырлады дейді. Сонда өзінің жазған жаңағы қорытынды зерттеуінде Ыбырай былай деп жазады. Біз жақында Лютчтің қырғыз хрестоматиясынан осы өлеңдерге ұқсас келетін Түркістан өңірі қазақтарының зар заман өлеңін кездестірдік дейді. Яғни бұл тек қана Шортанбайдың бір өлеңі емес, сол зар заманды көрсететін бірнеше өлеңдер топтамасын жарияланғанын айтады. Енді тағы бір айта кететін мәселе, жаңағы өзінің 1870 жылғы жаңағы бәрімізге белгілі қазақ хрестоматиясы болды ғой. Мынау кириллицамен басылған орыс графикасымен. Осы еңбегінде Ыбырай Шортанбайдың бірде бір өлеңін жарияламайды, енгізбейді. Әрине, оның себептері бар, ол турасында қазір айтып өтеміз. Зар заман әдеби ағымы турасында бірер сөз айтқымыз келіп отыр. Алтынсариннің жаңа алдында ғана біз айтып өткендей, Лютчтің қырғыз хрестоматиясы бұл 1883 жылы Ташкентте басылады. Біз бұған дейін Ыбырай Алтынсаринді ағартушы педагог ретінде ғана танып біліп келдік. Алғаш рет зар заман әдеби ағымын біздің әдебиетке енгізген бұл Әуезов дейміз. Оның 1927 жылы «Қазақ әдебиетінің тарихы» деген еңбегі шықты. Осы еңбекте алғаш рет зар заман ағымы деген ағымға баға берген және осы ағымның қашан қай уақыттан бастап келе жатқандығы турасында ой пікір айтқан алғашқы адам Ыбырай Мұхтар Әуезов деп келдік. Ал шындығында да алғаш рет зар заманды анықта берген, яғни «Горе киргиз» деп
қазақ қайғысы деп анықтама берген, бұл енді Ыбырай Алтынсарин екенін біліп отырмыз. Тек қана осындай баға беріп қана кеткен жоқ, ол Шортанбайдың «Зарзаман» деген өлеңін орыс тіліне аударды. Орыс тіліне аударып қана қойған жоқ, бұл турасында Орынбордың вице-губернаторы Елинге жаңағы зерттеушілік мәні бар қолжазбада жіберді деп отырмыз. Ал бірақ өкінішке орай Ыбырай Алтынсарин өзінің 1879 жылға Орынборда басылған «Қазақ хрестоматиясы» еңбегінде Шортанбай шығармаларының бірде-бірін енгізбейді. Ол тек Дулат Бабатайұлының «Азған елдің хандары» деген өлеңін, «Береке кеткен елдерден» деген сияқты өлеңдерді енгізген. Неге дегенін сұрақ туындауы мүмкін, себебі сол патшалы Ресейдің ол кезде цензурасы болған, сол цензурадан өтпей қалып, Шортанбай шығармасы Ыбырайдың «Қазақ хрестоматиясына» енбеген сияқты. Зарзаман әдебиеті туралы ұғым. Негізінен алғанда зарзаман ағым ақындары шығармаларын жинап жариялау және ғылыми бағалаудағы алғашқы қадам 19-шы ғасырда қолға алынды. Олардың ішінде отаршылдық саясатқа қарсы осыған дейінгі толғау жанрынан өзгеше бағытты жалпыға ортақ сарындағы әдеби құбылыс ретінде танылған зар заман ағымын туғызған Шортанбай Қанайұлының «Зар заман» атты толғауы орыс ориенталист фольклористерінің назарына ілікті. Ол 1870 жылы Радловтың «Түркі халықтарының әдебиет үлгілері» атты көп томдық еңбегінің 3-ші томында жарияланды. Шортанбайды қазақ поэзиясының көрнекті өкілі ретінде алғаш бағалаған да осы Радлов болды. Зар заман мен заман ақыр тәрізді ғибрат өлеңдер Ертістің шығысындағы дала қазақтарының молдалары шығарған қол тума дүниелер деп баға бергенде, осы дәуірдегі әдебиетте жаңашыл сипатта дамып отырған бұл ағымға баса көңіл аударды. Біз сонымен зар заман ағымы турасында алғашқы ой пікір айтқандардың бірі Ыбырай Алтынсарин екенін білдік. Бұл жөнде тарихшы ғалым Қойгелдиевтің зар заман ағымы қоғамдық ойдың жемісі дейді. Яғни сол замандағы халықтың ой пікірі жеткізуші бұл енді ақындар болғаны белгілі. Зар заман мектебі ақындары жырлаған ойдың өзегі отарлық әкімшілік қолына бір жалау өтіп кеткен жерді жырлау. Ғылымда зар заман аталатын бұл мектеп әдебиеттің гуманистік табиғатынан туындаған, халықтың санасына қозғау салып, саяси әлеуметтік ахуалды түсінуге көмектескен творчестволық әдісте еді деп тұжырым жасайды. Бұл пікір Қойгелдиевтің пікірі шындығында да зар заман ағымы бұл бір адамның ой пікірі емес, бұл осы отаршылдық әкімшілік жағдайында жерден айырылған қазақтың зары мұңы еді. Сондықтан да шындығында да зар заман ағымы бұл қоғамдық ойдың жемісі екені рас. Жалпы зар заман әдебиеті қалай зерттелді деген мәселеге тоқталатын болсақ, 40-шы жылдардан кейін, яғни дәлірек айтатын болсақ, 1947 жылы орталық комитеттің қаулысы шықты. Сол қаулы қарарға байланысты Мұрат Дулат Шортанбайдың шығармалары біздің әдеби оқулықтарымыздан алынып тасталды. Олар кертартпа, ескішіл ақын деп аталды, өткен феодалдық заманды аңсаған ақындар деп.
Сондықтан да олар біздің социалистік көзқарасымызға қайшы келеттелінді. Сонымен бірге 50-ші жылдардың басында Абайдың ақындық мектебі деген ғылыми зерттеу жүргізіп, ғылыми диссертация қорғамақ болған Қайым Мұхамедқанов жалпы сотталды. Яғни, Абайдың ақындық мектебі болмаған деді біздің ғалымдар. Мектебі ғана емес, егер мектебі болмайтын болса, әрине оның шәкірттері де болмайды ғой. Сондықтан да Абайдың ақын шәкірттері деген сөзді ауызға алуға тыйым салынды. Ал енді зарзаман әдебиеті біздің ұлттық әдебиетімізде әдеби мектеп болып қалыптасты деген пікір айтқан үшін Мұхтар Әуезов қуғынға түсті. Сондықтан да біздің әдебиетімізден жаңағы аталып өтетін зарзаман ағымындағы әдебиет өкілдері жалпы алынып тасталды. Бұл турасында ғалым Бауыржан Омаров былай деп жазды. Міне, кеңес дәуіріндегі мектеп жасындағы ұрпақтың аталған ақындар шығармаларын жетік білмей өскені сондықтан, Абайды танып, дулатты білмеу, Махамбетті жаттап, Мұратты даттау, Бұхарды дәріптеп, Шортанбайдан шошыну, Ыбырайды ұғып, Әбубәкірді түсінбеу, Жамбылға жақындап, Албан Асаннан алыстау әдебиеттегі ақтаңдақтарды қолдан жасаудың көрінісі болды. Дулат Бабатайұлы қазақтың маңдайына біткен санаулы ақындарының бірі болып табылады. Зарзаман ақындарының белді өкілі. Ол бұрынғы Семейдің облысының Аягөз ауданының Қызыл жолда деп аталатын жерінде туған. Яғни 1802 жылы жаздық мекені Ақжайлау, Сандықтас болса керек, ал ол 1871 жылы сол өзінің туып өскен елінде, ата мекенінде қайтыс болды. Дулат өлеңдерінің табиғатына тоқталсақ, Дулат өз заманының перзенті. Ол өмірді сүрген дәуір бүкіл билікті патша Ресей өзінің қолына алды. Қазақтан қойылған билеушілер сол патша Ресейдің қолшақпары болды, шабарманы болды. Қазақ өзінің жайлы қонысынан, құнарлы жерлерінен айырылды. Міне осы халықтың осындай мұң мұқтажын, қайғы шерін Дулат өз жырларында тамаша жырлады. Сондықтан да өзінің «Тегімді менің сұрасаң» деген өлеңінде Аға Сұлтан Қазының ел сілкінді ісінен, ауылдың атқа мінері жемтікке қонған күшіген, майырдың алсай бұйырғын, бұрғыбайға қысып құйрығын, ел пысығы жортады дейді. Міне осы бір өлең жолдарынан жалпы жаңағы өзі елді қорқытып, өзі одан өзі қорқып тұрған жаңағы ел билеушілерінің қылығын ерекше түрде суреттеп отыр. Ақын шығармаларындағы заман көрінісі. Жалпы Дулат ақын ел басқарып отырған би болыстардың іс-әрекетін атына таптырып көрсете білген. Оның Бараққа, Кеңесбайға, Ешенге, Ақтанға деген арнаулары бар. Осы арнауларында би төрелердің халқына жасап отырған озбырлығын, мынау патшада Ресеймен ауыз жаласып отырғандығы, халықтың тұрмыс тіршілігінің халық үйін айта отырады, және қазақ даласындағы парақорлық, зұлымдық әрекеттерінің өршіп отырғанын нақты көрсетеді. Осыған байланысты оның «О барақ жас, барақ жас» деген
ақын шығармаларының жарайлануы. 1880 жылы Қазан қаласында ақынның өсиетнама жинағы шыққан. Бұл жинаққа оның толғаулары енеді. Дулат орта жүздің ішіндегі Найман тайпасынан ақынның өмір туралы көп деректер ол кезде көп айтылмады. Шығармалары ел ішіне тек қана ауызша түрде және қолжазба түрінде таралып жатты. Осы өсиетнама жинағына ақынның сол қазақ даласындағы саяси әлеуметтік шыншылдық, ой толғаныстары заман туралы енген. Ақынның кейбір өлеңдері кеңес дәуірінде, яғни әртүрлі хрестоматияларға шықты. Бұл енді 18-19 ғасырда қазақ ақындарының шығармалары деген 1962 жылғы жинаққа енді. 3 ғасыр жырлайды 1965 жылғы жинаққа енді. Ал Есбенбет деген поэмасы алғаш рет 1957 жылы Жұлдыз журналының 5-ші нөмірінде жарияланған. Ал Дулат шығармаларын зерттеп баспаға жинаған және әзірлеп соны баспадан шығаруға үлкен еңбек еткен бұл ғалым Құлмат Өмірәлиев болды. Ақынның жеке жыр жинағы «Замана сазы» деген атпен 1991 жылы толық жинақ ретінде жарық көрді. Дулат өлеңдеріндегі адамның мінез құлқындағы өзгерістер, жалпы адам образын жасаудағы ерекшелігіне тоқталатын болсақ, оның кеңес байға деген арнауы бар. Сонда осы ел басқарған ел билеушілердің 200-лігін, парақорлығын жеріне жеткізіп сипаттайды. Мысалы, ол турасында осы өлеңнен мынадай жыр жолдарын келтіруімізге болады. Ыдысысың параны, қотыра құйса толмайтын, ашылған әбден араның түйені жұтсаң түгімен, биені жұтсаң бүгімен, қақалмай-ақ толғайтын дейді. Міне осының өзінен ақ сол кезеңдегі жалпы ел ішіндегі билеушілердің бет бейнесін ашық түрде сынға алған ақын екенін көреміз. Сүлейменге деген толғауында «Бірақ жалған қайтейін мезгісіз келіп дүниеге апатқа түске басың бар, жау айбынар досың жоқ, жар жапсарда қосың бар, жылайын, жылайсың да шыдайсың» дейді. Міне осы бір толғауында отарлық жүйе толық үстемдік құрған жағдайда ел үшін туған ерлер не істеу керек деген сұрақты айтады да, осы сұраққа жауап беруде Дулаттың өзі нақты айта алмайды. Себебі Сүлеймен төренің бойында да қайшылықтар жеткілікті еді. Сондықтан да ол да әділдікті тура айта алмайды, бірақ елдің ішінде істеп жатқан жақсы жақтарын атап көрсетеді. Сол үшін де осы толғауында ел үшін еңбек қыл, отыра берме бекерме, бекерге көмбеге тақап қалған да жүрікке керек көтерме деп, толқынды теңіздегі сенімді кемме деп оған астарлы түрде жалпы әрекетсіз ештеңе болмайтындығын, сол себепті қанша жалтақтасаң да турашылығын айтып тура жолға түс деген сияқты ой айтады. Ақын түйің менен жылқыңды егін себер жерді алып, бұрынғысы өтірік шыны менен енді алып кетірер кәпір сиқыңды дейді. Бұл өлең жолдарынан көріп отырсыздар. Қазақтың мынау төрт түлікке толған ен даласын қазір енді кәпірлер сол жерді алып егін сеуіп, яғни қазақтың мынау құт дүниесі мекені жерінен айырылғандарын айтып отыр. Соның әрі қарай ақын: менің айтқан бұл сезім саналы болса, ой көзің өлең емес, жыр емес,
құнсыз сөздің бір емес басыңа түссе білерсің дейді. Міне осы өлең жолдарынан қазақ халқының басындағы ауыз бірлігінің жоқтығын, елде қасиет тұтар ештеңенің қалмағандығын, наным сенімнен айырылып, сол ел билеген басшылардың, билердің, болыстардың жерді сол кәпірлердің қолына беріп, енді мынау қазақтың бойындағы бүкіл саналы өміріндегі әдет құрып, дәстүрдің бәрінен де ада болғандығын. Міне осының соңы менің сөзім сөз деп, бос сөз деп ойламаңдар. Енді күндердің күні болғанда осы сіздердің жаңағы немқұрайлықтарың ертедің бастарыңа сендердің түсетін үлкен бір кесапат болады деп айтқан. Шындығында да сол заман болды. Қазақтың жерінің барлығы жыртылды, асты үсті қопарылды. Міне соның нәтижесін қазір өзде қандай нәтижеге жеткен өзіміз бүгінгі күні көріп отырмыз. Дулаттың бізге жеткен Еспенбет дастаны. Бұл дастан жалпы ерекшелігі сонда, бұл дастанда Еспенбет деген жетім баланың нағашыларының қолында тәрбиеленіп, ең соңында еліне жаңағы келуі, сол еліне келіп, ел жұрты бұны онша менсінбей қотырдай мініп келген жаңағы бала ретінде қарағанмен, кейін ел ішінде жаңағы жаугершілік заман кезінде сол елді қорғаған батыр бала есебінде көрсетіледі. Бұндағы ақынның айтпақ ойы, мынау қандай заман болсын, осындай заманда елге қорған болатын Еспенбеттей батыр туса екен, батыр болса екен деген сол мағынадағы ой тұжырымнан туған дастан. Бұл дастан, дастан онша ұзақ та емес. Негізгі мақсаты осы өсиет, ниетте болса керек. Сонымен бірге Дулаттың бірнеше мысал ретінде жазған шығармалары бар. Соның бірі «Шымшық пен бөдене» деген мысалы. Одан кейін мысал үлгісінде жазылған тағы да бір шығармасы, бұл «Шаштараз» деп аталады. Бұл енді халықтың арасына танымал болып кеткен Ескендір патша туралы аңыз. Енді бұнда осы аңызда өзінің уәдеге берік ұстамды болуға үндейді, себебі «Шаштараз» Ескендірдің жаңағы мүйізі бар деген ел арасында осындай сөз бар. Міне соны Шаштараз көріп, ешкімге айтпайым деп, ақыр аяғында жаңағы аңыз бойынша өздеріңізге белгілі желге айтқаннан желден ары қарай екінші адамның осылай құлақтан құлаққа жеткен екен дейді. Осының өзі жалпы адам баласы қай заманда да қай уақытта да жалпы уәдеге берік болу керек екендігі турасында айтылады. Әйел тақырыбы ақын шығармаларында. Қазақ ауыз әдебиетінде және басқа да ақын жыраулардың Дулатқа дейінгі көп кездесетін тақырыптардың бірі бұл отбасы тақырыбы, оның ішінде жақсы әйел, жаман әйел тақырыбы. Бұл кезеңде тағы бір ерекше айта кететін нәрсе, жақсы әйел бұл ер азаматтың құт берекесі екендігі айтылады. Сондықтан да Дулат өзінің осы өлеңінде жаман болса қатының, қонбаса айтқан ақылың, үйіңнің іші жау болып, отыңның басы дау болып, көп көзінше қыжыңдап, оңашада ысыңдап, құрбың келсе құрысып, көрінгенмен ұрсып, қайраумен тілің мұқалып, қалың өңің жұқарып, үйіңнің іші қаңырап, өмірден көңілің тоқырып, белдеу жаудан жаман жоқ дейді. Міне осы бұл шындығында да нақты шындық. Енді
қай заманда да, қай кезеңде де отбасының берекесі, бірлігі бұл ер азаматын сыйлап, ер азаматының бетіне келмей, соны қолпаштап отыру, оның қадір-қасиетін түсіну болып табылады. Міне осындай жалпы тәрбиесіз, жетесіз, мынау азаматым менің мынау өмірімнің бары, мен осы елге сол азаматымның беделін көтеру үшін, үйімнің берекесін келтіру үшін қызмет етем деген демейтін әйелдердің барлығын айтып көрсетіп кетеді. Жалпы дулат өлеңдерінің тақырыбы өзінің заманының зарын жырлаған ақын екенін көрдік. Сонымен бірге дулаттың шығармаларында жақсы адам, жақсы ел билеуші, жақсы әйел қандай болу керек деген мәселелер сөз болады. Жалпы ел билеген азаматтары дұрыс болатын болса, халықтың қамын ойлайтын болса, әрине ел ішінде ашшылаң аштық тоқырау болмас еді дейді. Ал үйдің береке бірлігі болып табылатын әйел дұрыс болса, ол азаматтың атақ абыройының намысының көрінісі дейді. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.